Көктем базарында киім-кешек сатыла бастағаны көп уақыт бола қойған жоқ. 2000 жылдары мұнда сауда жақсы жүрген көрінеді, сатушылардың айтуынша. Ал қазіргі дағдарыс кезеңінде жағдай қиындай түсті дейді олар. Ал бір жолғы талонның қымбаттағаны жығылғанға жұдырық болды. 15-ші қаңтарда сайлау бітті, 16-шынан бастап бізде налог жинай бастады. Уже 300 теңгеден. Сомен біз ешқайсымыз төлемедік. Біз заявление жазып, городской маслихатқа апарып тастадық, Нұротанға апарып тастадық. 20 теңге свет у нас. 12500 мы платим аренду. Мы пока еще не платим же. Мы пока еще воюем. Арызданушылардың қолында бір жолғы талондарының құны жайлы Әл-Фараби аудандық прокуратурасының Нұротанға жолдаған хаты бар. Онда қалалық мәслихаттың 28-ші қазанда шыққан шешімінің заңдылығына зерделеу жүргізіп, нормативтік құқықтық актының күшін жою туралы прокурорлық акты енгізілгендігі жазылған. Бұл мәселені шешу базар басшылығының құзырында. Сауда қазір жоқ, мынандай қазір мертвый сезон. Соған байланысты біз енді сол халықтың жағдайын жасауымыз керек. Біз енді налогқа қарсы шыға алмаймыз, ол үкіметтің шығарып берген нәрсесі. Біз енді базардың тарапынан, біз олардың арендасынан түсіріп береміз. Сөйтіп көмек жасаймыз. Ол жерде су да жоқ деп жатыр, электр жарығына қымбат төлеп жатырмыз дейді. Ол мәселелерді қалай шешесіз? Біз енді су деген біздің базарда бәрінде бар. Қазір мына осы өздеріңізде білесіздер, қазір күн суық болып жатыр, қыс қатты болып жатыр. Соған байланысты ол қыста біздің ондай неге дайындалмаған нелер, сол үшін біздің қазір сулар қатып тұр. Енді міне күн жылыса барлық жерде су бар, қосылады. Электр жарығына? Электр жарығына енді біз электрге көп төлейміз. Егер де оған біз төлейтін светтің де неше түрлі нелер көп. Біз оның бәріне біз бірдей төлей алмаймыз, сол үшін біз халықтан жинаймыз. Бір жолдық талонға келетін болсақ, оны қалалық салық комитетінің хронометраждық жаңағы құжаттарына байланысты қалалық мәслихаттың шешімі қабылданған. Ол тараптан базар басшыларына барлық құжаттарды беріліп, кәсіпкерлермен қандай да бір түсіндіру жұмыстары жүргізілу бойынша келіссөздер жүргізілген. Шара көріп, қандай да бір тексерілу жүргізу біздің бөлім тарапына міндетіне кірмейді. Мұндай жағдай қаладағы өзге базарларға да тән. Жағдайдың ушығып кетпеуіне тосқауыл қою мақсатында қала әкімдігіндегі жауапты мамандар базар басшыларымен осы аптада кездесеміз деп отыр. Шынар Оразова, Николай Иванов, Талғат Пірімқұлов, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.